Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Біз қазір берекелі Сарыағаш елді мекендеміз. Жан жағымыздың бәрі теплица. Қазір стяжка құю жұмыстарын атқарып жатырмыз. Біздің компанияның тек төбеге пенобетон, эковата материалын ғана емес, қазір полға стяжка құю жұмысын да атқарамыз. Қазір мінекей жұмыс басталып кетті. 2 сағаттың төңірегі болды. Уже 2 бөлмені бітіріп тастадық. Мінекей мынау стяжка. Яғни теплый полдың үстінен болды бұл жерде. Теплый пол жүргізілген. Теплый полдың үстінен. Мынау сызықтар кейін кеуіп болғаннан кейін қол аяқпен сәл-сәл сырып жіберсе кетіп қалады. А так теп-тегіс айнадай болып жатыр. Үстінен паркет төсей берсеңіздер болады. Жалпы осы стяжка құйдырам деген ойларыңыз болса, келесі жыл үй соғам деген ойларыңыз болса, бізге қазірден хабарласып договорға тұрып қойсаңыздар болады. Жаздың қамын қыс ойла демекші, біз осы қыстық, қазір акция баға болып жатыр, осы бағамен жаздың күнінде сіздерге құйып беретін боламыз. Асығыңыздар, өте керемет стяжка, жаңа технология бойынша. Шымкентте бұл технология әлі жоқ, біз алып келдік бірінші рет. Мінекей осындай әп-әдемі болып, ешқандай бүжір, қотыр тастар болмайды, әп-әдемі болып жатады. Және де қолмен құйған кезде мынау теплый полдың шлангілеріне тиіп кетуі мүмкін, арба, күректермен сыр жүруі мүмкін. Және де мынау қазір егесі айтып отыр, мынау рахат қой деп. Бұндай үйді мен бір апта жатқан шығар дейді да ұсталар. Ал қазір біз уже 2 сағаттың ішінде уже 3 бөлмені бітіріп тастадық. Жалпы осы жақсы технологиямен, жақсы качествода құйылатын стяжканы қаласаңыздар, хабарласыңыздар, әрі бағасы арзан.